Сәлем, осы аптаның басты жаңалықтарына шолу жасайық. Келес айдан жаппай салына бастайтын вакцина, үй ішінен үй түккен депутат, қазақша карантин және Ресейді мойындатқан скриптонит. Ал, кеттік. Пандемия басталғалы, індетке қарсы вакцина өндіру әлемнің басты мәселесіне айналып жүрді. Бір жылға жуық уақыт бойы әлем бойынша ғалымдар вакцина табу үшін еңбек етті. Тіпті өзара жарыс басталғандай болды. Сөйтіп, ресейлік ғалымдар оза шапты десек, әбден болатын шығар. Бір аптадан кейін ресейліктерге, ал бір айдан кейін бізге, яғни қазақстандықтарға Спутник V вакцинасы ерікті түрде жаппай салынады. Үкімет басшысы Асқар Мамин президент Қасым Жомарт Тоқаевқа вакцина әзірлеу барысын дәл осылай баяндап берген екен. Оны тіпті өзімізде де өндіру жоспарланып отыр. Өндірісі Қарағандыда 22 желтоқсаннан басталатын көрінеді. Бұл қандай вакцина екеніне тоқталсақ, оны сынаудың бірінші және екінші кезеңдері биыл 1 тамызда аяқталған. Қазір препараттың клиникалық сынақтары аяқталуға да жақын қалыпты. Мұны Ресейдің денсаулық сақтау министрі Михаил Мурашко мәлімдеген. Бұл мәлімдемені ол Біріккен Ұлттар Ұйымындағы ресейлік вакцинаның виртуал таныстырылымында жасаған. Тіркеудің кейінгі клиникалық сынақтар биыл 25 тамызда басталған. Оған 40 мыңнан аса адам қатысқан екен. Министрдің айтуынша сынақтан алынған мәліметтер вакцинаның антиденелер мен жасушалардың күшті иммундық реакциясын тудыратынын көрсеткен. Ресейде мұқтаж жандарға вакцина салу басталып та кеткен екен. Осыған дейін 100 мыңнан аса адам екпе алыпты. Бұл препаратты сынауға алғашқылардың бірі болып, президент Владимир Путиннің қызы қатысқан екен. Ресей басшысының айтуынша, оның алғашқы вакцинациядан кейінгі температурасы 38 градус, ал келесі күні 37-ден сәл асқан. Спутник V вакцинасын қолдану тиімділігі 91.4%-ға тең болып отыр. Басында вакцинаны күттік бәріміз, енді алдымызға тосқанда оған күдік және күмәнмен қарай бастадық. Кеш шықса кеш дедік, ерте шықса енді міне тым ерте деп жатырмыз. Қазіргі уақытта әлемде COVID-19-ға қарсы 200-ден астам түрлі вакцина жасалып жатқанын да айта кетейік. Ал сіз осы вакцинаны салдырасыз ба? Жауаптарыңызды пікірде күтейін. Ал осы уақытта біз... Адам жатыр ғой, арасында адам жатыр ғой, тоқтатсай! Тоқтады, болды, алдыр, көпірді, бері қарай, есеп емес, қайсы көтерсең де. Қазақша карантин деп осыны айт. Я, әлем жұрты коронавирустың қауіпінен сақтанып, карантин шараларын енгізіп жатқанда біздің жұрт көкпар тартып жүргені енді апама жездеміз ай ғой. Біздікілердің карантин десе қараптан қарап отырып қызуы көтерілетін болыпты. Оған тағы мына видеоны көрсете аламын. Маскаңыз қайда? Е, қойшы, нервқа тимеші, нервім шығып тұр. Телефон ана басына іздем. Ә, кондуктордың сөйлегені осы. Айтпақшы, маска тақпаған бұл кондуктор қыз жұмысынан айырылып тыныпты. Әлгінде айттық қой, енді сәл шыдасақ вакцина салдырып алып, қалыпты өмірге оралатында шығармыз. Жақсы сөз жарымырыз. Дәстүрлі рубрикам айналдыратын тағы бір фейспалм жаңалық, Испанияда 20 баланың денесіне түк шыға бастаған. Оларға іш ауру үнемдейтін омепразол дәрісінің орнына шаш өсуіне арналған миноксидил берілген болып шықты. Сөйтсек, дәріге таңба дұрыс қойылмай, қаладағы дәріханаларға таратылып кеткен екен. Миноксидилді қабылдаған балаларда гипертрихоз ауруы пайда болған, яғни олардың денесінен түк шыға бастаған. Қала билігіне қатесін мойындауға, дәріні кері қайтаруға және мұндай олқылыққа жол берген зертхананы жабуға 2 уақыт беріліпті. Ашулы ата-аналар бұл жағдайды көпшілік білгенін қалып, шу көтерген. Кейін зардап шеккен отбасылар зертхананы және бірнеше компанияны сотқа беріп тыныпты. Ең өкініштісі гипертрихоз емделмейтін ауру болып саналады. Сондықтан балалардың бұл аурудан жазыла ма, жоқ па деген үлкен бір сұрақ туындайды. Қараптан қарап отырып, балалардың обалына қалатындай, нендей қате дейсің. Мәжілісте Нұржан Әлтаев деген депутат бар. Өзі тайквондодан қара белбеу иегері, өзі 5 баланың әкесі, өзі ауыл шаруашылығы вице-министрі болған, өзі еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі болған, істемеген жер жоқ. Енді қызықты қараңыз, оны тәжірибесіз, көзге көрінгісі келеді және медиа мен қоғамдық саяси салада кез келген жолмен тұрақталып қалғысы келеді деп деген айыптаумен Нұр Отан партиясы қатарынан шығарып тастаған екен. Депутаттық өкілеттігінен де айырыпты. Оның партия қатарынан шығарылу себебін партиялық бақылау комитетінің төрағасы Павел Казанцев Facebook желісінде тәптіштеп тұрып түсіндірген екен. Сөйтсек, Әлтаевтың партия құрамынан шығарылуына парламентте Нұр Отанға балама пікір айта алатын
нағыз оппозициялық партия жоғын айтып, ел тірегі атты жаңа саяси партия құратынын мәлімдеген себеп болыпты. Осылайша партияның беделін түсіретін және оның мүдделеріне нұқсан келтіретін іс-әрекеттер жасады деп, бір ауыздан партия қатарынан шығаруды ұйғарған екен. Әлгінде ғана комик Нұрлан Сабуров Ресейде ең көп табыс табатын әзілге шатанып еді, енді міне қазақстандық рэпер Әділ Жәлелов, яғни скриптонит қой, өздеріңіз білесіздер, Apple Music нұсқасы бойынша Ресейдегі ең танымал музыкант болыпты. Скриптонит платформадағы алғашқы үштікте көш бастап тұр. Одан кейін Моргенштерн, Зиверсонды ресейлік рэпер дейміз әншілер тұр. Сонымен бірге үздіктер қатарына тағы бір қазақстандық әнші еніпті. Ол XO әнін Андромен бірге орындаған The Limbo болып отыр. Осы аптадағы ең көп қаралған және ең көп талқыланған жаңалықтардың дені осы. Каналыма жазылыңыз, лайк басыңыз, пікір жазыңыз.